Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ad-darsu rabi'u wal khamsuna. 54-ші дәріс. Ал-хайванату. Жануарларға қатысты тақырып екен, хайванаттар. Сөздерін көріп алыңыздар. Ал-жумал арабия. Күллу инсанин хайван. Барлық адам хайван дейді. Хайван деп бойында тіршілігі бар кез келген затқа айтады. Бойында тіршілігі бар. Тал ағаштарға айтылмайды. Жүретін, су ішетін, жейтін тіршіліктер бар ғой. Солардың бәрін хайван деп айтады. Соған адамда, малдарда барлығы хайванның ішіне кіреді. Ал-инсану ашрафул хайванати ва ахсануха ва аққалуха. Адам хайвандардың ең шарапаттысы, ең жақсысы және ең ақылдысы дейді. Аннасу хайванатун уқалау. Адамдар ақылды хайвандар дейді. Ал-инсану хайван натиқ. Адам сөйлеуші хайван дейді. Натиқ деген бұл жерде сөйлеуші және пікірлеуші деген мағынасы бар. Пікірлеуші, яғни ақылы бар деген. Пікірлеуші хайван, ой жүгірте алатын хайван деген мағына ғой. Аксарул хайванати лайсат бинатиқатин. Хайвандардың көбісі пікірлей алмайды дейді. Пікірлей алмайды. Ойлана алмайды, яғни сөйлей алмайды десек те болады. Бадул хайванати янтиқу билисанихи калиман касиратан. Хайвандардың кейбірі тілімен дейді. Тілімен көп сөздерді сөйлейді дейді. Вахуал инсан, ол инсан дейді. Ол адамды меңзеп тұрды, яғни ол адам дейді. Күллу хайванин яғламул хараката вал акла ваш шурба. Хайвандардың барлығы, ол сиыр болсын, адам болсын, қозғалуды біледі, және жеуді біледі, ішуді біледі дейді. Күллу хайванин яқулу тағаман ва яшрабу маан. Хайвандардың барлығы, мал болсын, адам болсын, тамақ жейді, су ішеді дейді. Ал-акулу лазим лил хайванати. Жеу дейді. Хайвандар үшін міндет дейді. Хаяту хайванати била акли тағами ва била шурбил маи мухалид. Мына жерде нүкте болу керек. Хайвандардың тіршіліктері дейді. Немесе өмір сүру хайвандардың тамақ жеместен дейді. Тамақты жеместен және суды ішпестен хайвандардың өмір сүруі мухал, мүмкін емес дейді. Олай ішпей жемей ешкім өмір сүре алмайды. Ликулли хайванин рухун. Барлық хайванның рухы бар дейді. Ар-руху лазим ли харакатил хайванати. Рух дейді. Адам ішіндегі рух. Хайвандардың әрекет ету үшін міндет дейді, керек дейді. Фаваиду бадл хайванати касиратун. Хайвандардың кейбірлерінің пайдалары көп дейді. Ва фаваиду бa'диха қалилатун. Кейбір хайвандардың пайдалары аз дейді. Мадаррату бадл хайванати ажибун. Хайвандардың кейбірінің зиян беруі ғажайып дейді, ғажайып іс дейді. Аксарул хайванати туккалу ва бa'духа ла юккалу. Хайвандардың көбісі желінеді және кейбірі дейді желмейді дейді. Баду сулахаи ла я'кулу лахмал хайванати ва ла юшрабу албанаха аслан дейді. Ізгілердің кейбірлері, ізгі адамдардың кейбірлері хайвандардың етін жемейді дейді. Және сүттерін мүлдем ішпейді дейді. Бадил хайванати қарнун. Хайвандардың кейбірінің мүйізі бар дейді. Валайса ли бa'диха қарнун дейді. Және хайвандардың кейбірінің мүйізі жоқ дейді. Мүйізі. Лайса ли кулли хайванин занбун. Барлық хайванның дейді құйрығы жоқ дейді. Ли кулли хайванин жилдун. Барлық хайванның терісі бар дейді. Қазір
барлық хайуан терісі бар. Уалейса ликулли хайуанин суфун. Және барлық хайуанның жүні жоқ дейді. Әл-жүлуду кәл-әсваби лил-хайуанати. Терілер хайуандар үшін киімдер секілді дейді. Әл-фарасу ахсану минал химари ва акбару минху дейді. Ат есектен жақсы дейді. Және одан есектен үлкенірек дейді. Хазал фарасу ашхабу. Ашхабу деген не ғой қазір, субханалла. Сұр түсті деген екен ғой, Бұл ат сұр түсті. Вазакал фарасу адхаму. Ал анау ат қара түсті. Хазар ромакату духамау. Мынау бие қара түсті. Духамау деген адхамудың әйел тегісі да. Адхаму ертегі, духамау деген әйел тегі. Мынау бие қара түсті. Афрасуна касиротун. Біздің аттарымыз көп дейді. Хазал фарасу хисанун. Мынау ат айғыр. Вазакал фарасу, анау ат бие дейді. Ромакатын. Фарасунал кабиру хасиюн. Біздің үлкен атымыз піштірілген дейді. Хазал хисану лейса би хасиин. Мынау айғыр піштірілмеген дейді. Афросуна саминатун. Біздің аттарымыз семіз. Ал-афросу саминату қауиятун. Семіз аттар күшті дейді. Күшті болады. Мухру хазихир ромакати аш-шухабаи адхаму дейді. Мынау сұр түсті биенің құлыны қара дейді, қара түсті. Ли ромакатина амхарун. Біздің биелеріміздің құлындары бар дейді. Мухрунның көпшесі. Амхару ромакатина саминатун. Біздің биелеріміздің құлындары семіз дейді. Ал-ахмару асғару мин умахатиха дейді. Құлындар өздерінің анасынан дейді, аналарынан кішкентай дейді. Ал-хамиру кәл-амхари асғару мин ал-афрос. Есек құлын секілді дейді. Аттан кішкентай дейді. Есек құлын секілді, аттан кішкентай. Ал-амхару афроsun сиғарун. Құлындар кішкентай аттар дейді. Ташрабу албана ромакати мин асдиха дейді. Ташрабу жаңа ішеді дейді. Мынаның фағилі, мынауда амхар. Құлындар ішеді. Биелердің дейді, сүтін ішеді дейді. Қай жерінен? Мин асдиха, омырауларынан. Омыраулар емшектерінен сүттерін ішеді дейді. Лир ромакати лабанун. Биелердің сүті бар дейді. Фи асдиха, омырауларында сүті бар. Бағду наси яшрабу албана ромакати. Адамдардың кейбірі биелердің сүттерін ішеді. Албану ромакати нафиғатун лил бадан. Биелердің сүттері дене үшін пайдалы дейді. Ал-фуқарау я'кулуна лухумал афрос ва аксарул агнияи ла я'кулуха ва бағдухум я'кулуха дейді. Кедейлер аттардың еттерін жейді. Байлардың көбісі аттардың еттерін жемейді дейді. Ха деген дамир. Лухумал афрос қайтаттыңыз. Аттардың етін жемейді дейді. Бағдухум дейді. Байлардың кейбірі аттардың еттерін жейді дейді. Лухумал афроси дарратун лил бадан. Аттардың еттері денеге пайдалы дейді. Азанул хамири акбару ва атвалу мин азанил афроси. Есектің құлақтары үлкен дейді. Және аттың құлақтарынан ұзын дейді. Лухумул хамири вал биғали ла туқалу. Есектің және хашырдың еттері желінбейді дейді.
Харам ғой. Сауфл фароси хасанун. Аттың жүні әдемі дейді. Саут жүн деп қой, дауысы. Саутул фароси хасан. Аттың дауысы әдемі дейді. Ва саутул химари ақбаху ал-асуати. Есектің дауысы дейді. Дауыстардың ең жаманы дейді. Ащы болады есектің дауысы. Жаман ғой. Әл-бағлу асғару минал фароси ва акбару минал химари. Ғашыр дейді. Ғашыр аттан кішкентай, есектен үлкенірек. Әл-бағлу валадул фарас вал химари. Ғашыр аттың және есектің баласы дейді. Ат пен есектен, яғни әкесі атта, әкесі ат, анасы есек болады. Абау аксарл биғали хуснун дейді. Ғашырлардың көбісінің әкелері аттар дейді. Яғни аттар болады. Ва уммухатуха хамир. Және сол ғашырлардың аналары дейді. Есек дейді. Есек болады дейді. Ғашыр есектен туылады сол кезде. Әкесі бірақ ат болады. Ал-бағлу ақуа минал химари вал фарас вал фарасу ақуа минал бағли. Ғашыр дейді. Есектен күшті дейді. Есектен күшті. Ат ғашырдан күшті дейді. Ал-афрасу вал хамиру вал биғалу минал хайуанатил хадимати линнас. Аттар, есектер, ғашырлар дейді. Адамдарға қызмет ететін хайуандардан дейді. Хидматул афроси аксару мин хидматил хамири вал биғали. Аттардың қызметі есек пен ғашырдың қызметінен көп дейді. Аттардың қызметі көпті, есек пен ғашырға қарағанда. Хисануна арқату. Біздің айғырымыз арқат. Шұбар ғой, шұбар. Арқат деген ақ дақтары бар ғой, сондай айтады ғой. Арқату. Кейбір аттардың екі жамбастары ақ дақтар болады ғой. Шауқар деп айтады ғой. Шауқарат деген секілді. Дағы бар аттарды айтады, арқату деп. Ромакатуна роқтау. Біздің биелеріміз шұбар дейді. Алла болады. Роқтау деген арқатудың әйел тегісі да. Байдун абияду байдау деген бір ғой. Абияду ақ, әйел тегісі байдау еді ғой. Сол секілді ғой. Аксару афросина. Біздің аттарымыздың көбісі дейді. Роқтун. Алла болады дейді. Шұбар дейді. Әл-афросур роқту қалилатын. Шұбар аттар аз дейді. Алла болады. Лайса лил афроси вал хамири вал биғали құруны дейді. Құрунын. Аттардың, есектердің, ғашылардың мейізі жоқ дейді. Лайса деген жоқ. Валил абқари құрунын тавилатын. Сиырларда ұзын мейіздары бар дейді. Лабанул бақари тағамун нафиғун жиддан дейді. Сиырдың сүті өте пайдалы тамақ дейді. Аксару наси яқулуна лухумул бақар. Адамдардың көбісі сиырдың еттерін жейді. Ал-бақару акбару минал химар. Сиыр есектен үлкенірек. Ал-ажлу валадул бақарати. Бұзау сиырдың баласы. Лухумул ұжули лайнатун. Бұзаулардың еттері жұмсақ дейді. Ас-сауру акбару минал бақар. Өгіз сиырдан үлкен. Ал-ұжулу бақарун. Бұзаулар бақарун сиғарун дейді. Кішкентай сиыр дейді. Ас-сирану тақдиму линнаси вахия ақуа минал афроси. Өгіздер дейді. Адамдарға қызмет қылады дейді. Вахия ол, өгіз аттардан күшті дейді. Құруну сирани тавилатын. Өгіздердің мүйіздері дейді. Ұзын. Лайса ли бағдил бұқури құрунын. Сиырлардың кейбірінде мүйіздер жоқ дейді. Бақаратуна руқтау. Біздің сиырларымыз шұбар дейді. Шұбар сиыр. Ал-бақару
аруқту кәсиротун. Шубар сиыр көп дейді. Хазихил бақарату джаммау. Алла. Мынау сиыр мүйізсіз, яғни мүйізі жоқ дейді. Мынау сиыр мүйізсіз. Ал бақаратул аджфау лайсат би хасанатин. Джам кәз. Мынау арық сиыр лайсат әдемі емес дейді. Би хасанатин әдемі емес. Ал иблу акбару минал фарас вал бақар. Түйе аттан, яғни сиырдан үлкенірек. Хазихил иблу джимал. Мынау түйе дейді. Бұл да бір түйенің түрлері ғой. Айырмашылығы қандай екенін білмедім. Екеуі де түйе деп айтылады. Мынау түйе дейді. Тилкал иблу ниякун. Анау түйе дейді. Ниякун деген жамбу нақатун көпшесі. Хазал джамалу кабирун. Джамал. Мынау түйе үлкен дейді. Нақату алин сағиротун. Алидің түйесі кішкентай. Джамалу валин. Валидің түйесі саминун семіз дейді. Нақату бәкрин. Бәкірдің түйесі лайсат би саминатын семіз емес дейді. Лахумул абали туккалу ва албануха тушрабу. Түйелердің еттері жиіледі және оның сүттері ішіледі. Ли шатун саминатун. Менің семіз қойым бар. Хаза шату джаммау. Мынау қой мүйізсіз, мүйізі жоқ. Шату алин саудау. Алидің қойы қара. Шатука аджфау. Сенің қойың арық. Лахмул ғанами нафиғун. Қойдың еті пайдалы. Лухумул ағнами саминати марғубатун. Семіз қойлардың еттері марғубатун ұнамды дейді. Акалту лахмул ғанами. Қойдың етін жедім дейді. Аксарун наси якулу лахмул ғанами. Адамдардың көбісі қойдың етін жейді. Хазал хамалу саминун. Алла. Қозы дейді. Мынау қозы семіз дейді. Хаулай дуюфу акалу лахумал хумлани. Мынау қонақтар қозылардың еттерін жеді. Хазал капшу самин. Мынау қошқар семіз дейді. Ил капши қорнун. Қошқардың мүйізі бар. Ли бағдил ағнами құрунун. Қойлардың кейбірінің мүйіздері бар дейді. Лайса ли аксарил ағнами құрунун. Қойлардың көбісінің мүйіздері жоқ дейді. Дилдул ғанами рахисун. Қойдың терісі арзан дейді. Джулудул мавағзи саминатун. Ешкілердің терілері бағалы дейді. Лабанул мағзи нафиғун. Ешкінің сүті пайдалы. Шарибна лабанул мағзи. Ешкінің сүтін іштік дейді. Біз іштік дейді. Мағизуна абияду. Біздің ешкіміз ақ дейді. Хазал мағизу асваду. Мынау ешкі қара. Ал-муслимуна ла я'кулуна лахумал афроси вал хамири вал биғали ва я'кулуна лахумал бақари вал абали вал ағнами вал мавағзи. Мұсылмандар аттардың еттерін жемейді дейді. Және есектердің еттерін жемейді. Және ғашылардың еттерін жемейді. Және жейді дейді. Сиырдың еттерін, түйенің еттерін жейді. Қойлардың еттерін жейді. Ешкілердің еттерін жейді дейді. Фуқараул муслимина я'кулуна лухумал афроси ва ла я'кулуна лухумал хамир вал биғал асла дейді. Мұсылмандардың кедейлері дейді. Яғни кедей мұсылмандар аттардың етін жейді және жемейді дейді. Есектің еттерін, ашырдың еттерін асла мүлдем жемейді. Яғни харам ол екеуі. Аксал құруни мұғауажатун.
мынау мүйіздердің көбісі қисық дейді. Құрунул буқури ақсару мин құрунил мауаизи. Сиырлардың мүйіздері ешкілердің мүйіздерінен қысқа дейді. Мауаизи құрунун тавилатун, ешкілердің дейді ұзын мүйіздері бар дейді. Лайса лил абали құрунун, абали болады мына жерде. Түйелердің мүйіздері жоқ дейді. Рақабатул ибли тавилатун ва муауважатун. Түйенің мойны дейді ұзын және қисық дейді. Зухрул ибли муртафиғун. Түйенің арқасы биік. Биік несі бар ғой, дөң секілді. Ал-абалу ақуа минал афрос. Афрос дейді. Түйелер аттардан күшті дейді. Ал-фарасу азка минал бақар. Ат сиырдан ақылды дейді. Ал-бақару ағба мин аксил хайуанати. Сиыр хайуандардың көбісінен топасырақ дейді. Алла. Қатнул кәбши қасирун дейді. Қошқардың мүйізі қысқа дейді. Муғауважын жидден, және өте қисық дейді. Азнабул афроси вал хамири вал биғали вал буқури тавилатун дейді. Аттардың, есектердің, ғашырлардың, сиырлардың құйрықтары ұзын дейді. Ли азнаби хазил хайуанати ашғарун тавилатун. Осы хайуандардың құйрықтары дейді ұзын. Осы хайуандардың құйрықтарында ұзын түктері бар дейді. Жүндері бар дейді. Түктер, жүндер. Азнабул абали вал агнами вал мауаизи қасиратун. Түйелердің және қойлардың және ешкілердің құйрықтары қысқа дейді. Ашхару джулуди ал-афроси вал хамири вал биғали қасиратун. Және аттардың, есектердің, қашырлардың терілерінің жүндері дейді қысқа дейді. Асвафу джулудил абали. Асвафу джулудил абали вал агнами тавилатун. Түйелердің, қойлардың терілерінің жүндері дейді ұзын дейді. Суфул ибли саминун. Түйенің жүні қымбат дейді. Суфул ғанами рахисун. Қойдың жүні арзан дейді. Шағру жидил мағзи. Шағру жилди ал-мағзи саминун. Ешкінің терісінің түгі бағалы дейді. Саминун қымбат дейді. Джулудул афроси вал буқури сахинатун. Аттардың және сиырлардың терілері қатты дейді. Қалың қатты дейді. Джулудул агнами. Қойлардың терілері вал мауаизи. Және ешкілердің терілері рақиқатун. Нәзік, жұмсақ дейді. Жилдул мағзи асману мин жидил ғанам. Мин жилдил ғанам дейді. Ешкінің терісі қойдың терісінен бағалырақ, қымбатырақ. Жилдул ғанами арқасу мин жилдил мағзи. Қойдың терісі ешкінің терісінен арзанырақ. Ал-лабану абияду. Сүт ақ дейді, ақ болады. Лабанул бақарати аксару мин лабани ар-ромакати. Сиырдың сүті биенің сүтінен көбірек дейді. Сиыр көп сүт береді ғой, бие аз береді ғой. Бағду наси яшрабу лабанил ғанам дейді. Адамдардың кейбірі қойдың сүтін ішеді дейді. Аксару наси ла яшрабуна лабанил ғанам дейді. Адамдардың көбісі қойдың сүтін ішпейді дейді. Хадихир ромакату хамил. Мынау бие жүкті дейді. Ромакату алин ақимун. Алидің биесі андай тумайтын ниетін еді.
Субханалла, тумайды. Бедеу дейді. Алидің бесі бедеу дейді. Бақаратуна хамил, біздің сиырымыз жүкті. Нақату валиин ақим, валидің түйесі бедеу дейді. Хусну хазар роджули хисянун, мынау кісінің айғырлары, хисян деген андай піштірілген. Хусну, хисонның көпшесі хусну. Осы көпше дұрыс, иә. Соның көпшесі, хисонның көпшесі. Хисонуна хосин, біздің айғырымыз не? Піштірілген. Сауру бәкрин хосин, бәкірдің өгізі хосин піштірілген. Джамалу махмудин лайса би хосин, Махмудтың түйесі піштірілмеген. Піштірілген емес. Әл-кабашу әл-хосияту, піштірілген қошқарлар, саминатун, семіз дейді. Бақаратуна руқтау, біздің сиырларымыз шұбар. Алла бұла. Әл-ағнаму аруқту қалилатун, шұбар сиырлар, шұбар қойлар аз дейді. Әксәріл хайуанати файдатын, хайуандардың көбісінде пайда бар дейді. Вали бәғділ хайуанати мудирутун, хайуандардың кейбірінде зиян бар дейді. Фауаидул афроси катирутун, аттардың пайдалары көп дейді. Фауаидул буқуруи ақалу мин фауаидул афрос, сиырлардың пайдалары дейді, аттардың пайдаларынан аз дейді. Фауаидул ибли аксару мин фауаидул фарос, түйенің пайдалары аттың пайдаларынан көп дейді. Лил мағзи мудирратун фи бағдил ауқати ва хуа сариқун жиддан дейді. Ешкінің дейді, зияны бар дейді, кейбір уақыттарда дейді. Ва хуа сариқун жиддан, ол өте ұрлықшы дейді. Ешкілер көбінесе біреудің заборына өтіп кетіп, біреудің шөптерін жейді деген секілді ғой. Роғи хазіл қатиғи, жаңағы отар ғой, бір отар. Мынау отар малдың малшысы дейді. Роджулун саудиқун, шыншыл кісі дейді. Ва қатиғухун кабирун, оның отары көп дейді. Хаза қатиғул бақари, мынау сиырдың отары дейді. Зака қатиғул ағнами вал мауағизи, анау қойлардың отары, ешкілердің отары дейді. Руғату яскунуна фис сахара фи аксарил айям дейді. Малшылар күндердің көбісінде, көп күндерде сахараларда өмір сүреді дейді. Сахарада тұрады дейді. Руғату құтғани хазил ғани шабабын сулахау ва хум ла ясриқуна шай'a дейді. Мынау байдың отар малдарын бағушы дейді. Ізгі жігіт дейді, ізгі жігіттер дейді. Вахум, олар дейді, еш нәрсе ұрламайды дейді. Яғни малдарын ұрлап сатып жүрмейді. Бұрын біреу айтатын еді, бір қойшыға қой қосамыз, бірақ еш көбеймейді деп. Қозыларын сатып жүре береді дейді. Оны емес деп отыр да. Хауафирул афроси акбару мин хауафирил хамири вал биғали. Аттардың тұяқтары дейді, есектің ғасырдың тұяқтарынан үлкен дейді. Хауафиру бағдил афроси судун, аттардың кейбірінің тұяқтары қара. Ва хауафиру бағдиха бейдун, аттардың кейбірінің тұяқтары ақ дейді. Ана малакту амвалан касиротун, мен көп малға елендім. Малакту елендім дейді. Анта тамлику афросын саминатан, сен бағалы аттарға елендің дейді. Қымбат аттарға еленіп жатсың дейді. Еленесің дейді емесі. Зайдун малику хазал бақари, Зайд мынау сиырдың иесі. Малику хазал китаби раужулун алимун, мынау кітаптың иесі алым кісі дейді. Қазір
мына кітаптың иесі ғалым кісі дейді. Хаза сауру мамлуку алин. Мынау өгіз дейді, Әлидің иелігінде дейді. Әйелдің иелігінде, Алидің иелігінде. Ал-хавафиру изфару ал-афроси вал-хамири вал-биғали. Тұяқтар дейді, тұяқтар аттардың, есектердің, ғашылардың тырнағы дейді, тырнақтары дейді. Изфар емес, азфар болу керек, қателеспесем. Мына жерде азфар. Аксар хафафина яснауна ал-хифафа мин жулудил мауаиз. Етікшілердің көбісі етіктерді істейді дейді, ешкілердің терілерінен дейді. Ешкілердің терілерінен жасайды дейді. Ал-хифафул маснуату мин жулудил мауаизи саминатун. Ешкілердің терілерінен жасалған аяқ киімдер бағалы дейді, қымбат дейді. Ал-хифафул маснуату мин жулудил агнами рахисатун. Қойлардың терілерінен жасалған аяқ киімдер арзан дейді. Я аюхал хоффаф, ей етікшілер дейді, ей етікші дейді. Иснақ ли мин хазал джилди хуффан саминан. Ли деген маған істе дейді. Мынау теріден бағалы етік аяқ киім істеп бер дейді. Бағалы аяқ киім істеп бер дейді. Рокиба зайдун аля хазал фарас. Зайд мынау атқа мінді дейді. Анта ракибта аля хазал химар. Сен мынау есекке міндің дейді. Ана ракибту аля хазал бағли. Мен мынау қашырға міндім дейді. Ла яркабу алал бақари ахадун. Ешкім, немесе біреу, сиырға мінбейді дейді. Аля деген үстіне деген мағына ғой. Аля үстінде деген. Сиырдың үстіне мінбейді дейді. Малику ал-абали. Малику деген бұл жерде етістік емес, исм фағил болып тұр. Маликунның көпшесі да. Мына жерде маликуна деген түсіп қалған ғой. Маликуна. Неге? Өйткені мудоф илек болған кезде көпшіліктерде нун түсіп қалады да. Маликуна болған негізінде түйе мудоф илек, мынау мудоф болып тұр да. Мынау мудоф илек. Сол кезде нун түсіп қалады да. Сондықтан бұны етістік деп жаңылыстырмаңыздар. Түйелердің иелері дейді. Яркабуна аля абалихим. Түйелеріне дейді, өздерінің түйелеріне мінеді дейді. Арукубу аля бадил афроси мушкилин. Аттардың кейбіріне міну дейді. Мушкил қиын дейді, асау аттарды. Я аюхал ауладу ла таркабу аля амхар. Ей балалар дейді. Бұғыру. Бұзауларға мінбеңдер, бұзаулардың үстіне мінбеңдер. Натоха хаза сауру бұқурын кәсиротын. Мынау өгіз дейді. Көп сиырларды сүзді дейді. Хаза сауру янтаху аннаса физзуқоқ. Мынау өгіз көшелерде адамдарды сүзеді дейді. Ал-афросу вал-хамиру вал-биғалу вал-абалу ла тантаху аслан дейді. Аттар, есектер, ғашылар, түйелер мүлдем ешқашан сүзбейді дейді. Вал-ағнаму вал-мауағизу тантаху фи бадл ауқат. Қойлар, сиырлар, қойлар, ешкілер кейбір уақыттарда сүзеді дейді. Рақиба зайдун алал жамал. Зайд түйеге мінді. Рақибту алал химар. Мен есекке міндім дейді. Аксарун наси яркабу алал афрос. Адамдардың көбісі аттарға мінеді. Баъдун наси яркабу алал биғали. Алал биғали. Адамдардың кейбірі ғашыларға мінеді. Ал-жауарибу туснағу мин асуафил хайуанати вал хафафу вал жарамиқу мин жулудиха. Жаураптың көпшесі. Жаурап. Нәскелер хайуандардың жүндерінен жасалады дейді. Аяқ киімдер жүрмұқ. Жарамиқ деген жүрмұқтың көпшесі. Мәсін сыртынан киетін аяқ киімдер бар ғой. Сондай айтады ғой.
сол жұрмықтар сол хайуандардың терісінен жасалады дейді. Осымен 54-ші дәрісімізді аяқтаймыз.